Қасиетті Қазақстан картасына Ақтөбе облысының Қобда ауданынан екі тарихи ескерткіш енгізілді. Облыстық бюджеттен қаржы бөлініп, Абат Байтақ пен Қобыланды Батыр кесенелерінің айналасы абаттандырылып, кіре беріс жола салынды. Одан бөлек Қобыланды Батыр кешенінің жанынан қонақ үй құрылысы басталды. Туристерге арналған нысанды туған жерге тағзым акциясы аясында жеке кәсіпкер салып бермек. Осы бағытта атқарылған жұмыс барысын тарихы бай өңірдегі тілшіміз Ақсәуле Баймешина баяндайды. Ақтөбеден 230 шақырым қашықта орналасқан Қобыланды Батыр кесенесін көруге келгендер енді қонақ үйге түсіп тынық алады. 15 орындық нысанды салуға оңтүстік Қазақстанда тұратын Батырдың ұрпағы 35 миллион теңге бөлген. Кәсіпкер осылайша туған жерге тағзым акциясына өз үлесін қосыпты. Кесененің өзіне биыл күрделі жөндеу жасалып, жан-жағы абаттандырылды. Жалпы ауданда елбасының болашаққа бағдар, рухани жаңғыру мақаласында айтылған туған жер бағдарламасын іске асыру бойынша біраз жұмыс атқарылып жатыр. Қобда ауданында биылғы жылы мемлекеттік жекеменшік әріптестігі бойынша және демеушілік жұмыстарына сәйкес 426 миллионға жұмыстар жасалынды. Егер де атап айтар болсақ, 201 миллион теңгенің көлемінде жекеменшік әріптестікке байланысты 3 ФАП фельдшерлік акушерлік пункт, медпункт салынуда, 40 миллион теңгеге жаңадан пайдалануға берілген 320 орындық гимназияның алдынан жол салынды, асфальттанды. Бұдан да басқа ауданның абаттандыру жұмыстарына жаңа айтылған ескерткіштер қою, скверлер жасау, осы кесененің жанынан қонақ үй салу мәселелер 225 миллионға жасалынып, биыл пайдалануға берілді. Бұндай жұмыстар алдағы уақытта да жалғасын табатын болады. Туған жердің қамын ойлаған азаматтар балаларға да біраз сый жасапты. Мысалы, Жарық ауылдық округінде спорт алаң ашылды. Осы ауылда дүниеге келген кәсіпкер 10 миллион теңге ақша бөліп заманға лайық нысан тұрғызған. 40 адамдық трибунасы бар алаңда түрлі спорттық шаралар өткізуге болады. Осы бізді қолдап, мінекей мынандай жаңа балдарға ойын алаңын ашып беріп жатыр. Осындай жастарымыз мінекей арамызда шығып қаладағымен байланыс болып жатыр. Олар алдағы уақытта да қолдарынан келгенше жәрдем береміз деп жатыр. Бәріміз де осы елге қолымыздан келгенше әуелі қолғабысын жасауға тырысып жатырмыз. Биылғы жыл тым жақсы картоп шығып сатып жатыр, мал ұстап жатыр. Үлкен рахмет осындай байланыс басшыларменен және де мынау шаруа қожалықтарының арасындағы байланыс осы үзілген жоқ, жақсы жұмыс жасап жатыр. Келешекте де біз ойлаймыз, осы біздің алтын абысы біздің жақта үлкен көптеген жұмыстар жүретініне сенімдіміз. Ал Талтысай ауылдық округіндегі мектеп жанынан жылыжай салынды. 1 миллион теңгеге жуық қаржыны жергілікті бюджет бөлген. Алайда жылыжайға қияр егіп, күтіп баптау жұмыстарын мектеп оқушылары өз міндеттеріне алған. Олар болашақта жылыжайды кеңейтіп, өнім түрлерін көбейтуді жоспарлап отыр. Ақсәуле Баймешина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе облысы, хабар 24.